Деп мына жерін тазалап, тазалап қояйық. Жаным сол, осыны бар ғой, жаман жақсы көремін бар ғой ше, осы коронам бар ғой. Так, так, нуб не істеп жатыр, айтпақшы? Нуб, е, нуб, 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 е, нуб, ей, ұятсыз, фу, тупой, мына көшенің тура Е, ортасында. Өзіңді өстіге сиесің ғой. Е, қумашы, мен кішкене ар жаққа барамын, мосттың асты жағына барып сиемін ғой, қуасың ба? Е, сен аста не істеп жатрсың? Е, аста компьютерді қосып алып дейсің Е, ғой. Қумашы, е, қаяқтан Е, компьютер тоққа. қосып алып, е? Ну, короче, мына жерде Е, үш сундук айтпақшы, ақшасын берді ғой, Бұлат, айтпақшы, біздің мына жерде. каналымызға дейтін ше, Бұлат. Не? Біздің каналымызға дейтін андай птичка берді, прикинь. Птичка емес, оны галочка дейді, тупой, подтверждение ге, короче. Қой. Е, Е, мына жерде үш стак. Бұлат, мен осындай билеп беремін ғой, білесің ғой. Хоть Мә! шап, ей, давай, хоть шап, хоть шап. Е, болды, аузын жапшы. Так. Е, бүгін Нубе, Бұлат, Е, ну- бүгіндікке не план жалпы? Е, план дегенде план жетеді бар ғой, бір жерге барып Бүгіндікке көруім не керек мен. план? Маған кішкене бір ақша керек болып тұр. Е, е, сен мына Е, ақшаны мына бүгін жерге үшінші е, сундук қақта, е, екі сундук, екі сундук емес, үш сундук еді ғой, мына Е, жерде бір бүгін жақта. е, білесің ба, мен дейтін кеше айттым ғой, Абибас, Нкие дейтін сайттардан заказ бердім деп. Иә. Соған бутик сатып алдым бүгін. Қойшы, е, базар жоқ, е. Иә, Молодец. соның Е, ішінде ремонтшыларға барып қарап кету керек. Е, жүрсе, барып қарап көрейік та, Бұлат. Қазір, қазір емес, е, мен қазір бір жерге барып қайтуым керек, кішкене бір ақшаларды жинап, жинап, бір жерге барып қайтуым Таңертең керек. Кеше күн ысырық болды ғой, қолтығым сіреп кетті мына костюмнан. Сосын костюм шешіп тастадым. Бәсе, үстіңде костюм жоқ, е, немене костюм жоқ деп қоямын, е? Е, Қуа жүрсе, деген Бұлат, ғой. қане, істеп келейік та біз. Е, бармаймын, е. Барып келейік, е, Е, бірінші. бармаймын мен. Мен бір екі тірліктерім бар, соған барып келемін кішкене Ой, ақша міне, алып. істесің сен, мал. Машина аузын кілтін берші, жапшы. Бұлат, хотя бы. Е, қойшы, машинаның кілтін бермеймін мен саған. А, жаңбыр сіркіреп жатыр. Е, короче, нубе, мынаның терезесін Брат, жап не істей, тағыны. Тек қандай Ай, мынаның терезесін жауып кетті, е, сөйтіп не істе? Ой, есап. Ө, біз жаяу жүретін болдық қой, сен. Мынаны берші, мынаны. Кеттім мен онда. Қаяққа, е? Ей, ну, Ө, біз жаяу жүреміз осы. Есап, барып кетсек. қойшы, жаяу. Бизнесіме кеттім. Бизнес, е, бизнесің мына жақта емес пе сенің? Мына қуады екен, қаяққа кеттің? Ну, Такси! трассамен кетіп бара жатқан да, сен қуады екен ғой. Так, осы кезде Такси! Е, қуады екен. Е, короче, мен осы кезде бар ғой, мынау кішкене бір ақшаны алған себебім бар ғой, қазір нубқа бір дерзкий подарок жасаймыз. Так, былайынан басайық, бірінші балайық. О, мына қарлардан дұрыс жүрмейді машина деген бар ғой. Мына қарлардан бүйтіп, бүйтіп жүрмесең бар ғой, абайлап, абайлап жүрмесең, қарларда дұрыс жүрмейді машина. Былай, былай. О, шошқа жүрген несі, е, малдар. Мына бүйтіп, бүйтіп, мынаны, ойбай, о деп бір қояйық мына жерге. Так, так, кіргіз, е, ішіне кіргізе салайық, е. Так, мына жерге бүйтіп қоя салайын да, бүйтіп, бүйтіп, мына жерге ешкім мешать жасамайтын да шыққан кезде, кірген кезде. Е, все нормально ғой. Е, кілт тұра берсін ішінде. Е, короче, е, кілтін ала салайын, е, машина бір ұрлап кетсе ше? Қуады екен ғой. Кілтімді алып алсай. Так, короче, мен бұл жерге жайдан жай келген. Е, мынау, е, мынау немене бәле? Ух ты, мынау андай машина беретін жер емес па, иә? Е, базар жоқ, маған кіруге болатын ба еді өзі осындай жерде? Е, болмайтын сияқты, нормально бәрі. Так, білгендеріңіздей, уже біз нубқа деген машина сыйлаймыз бизнесіне. Так, саламатсыз ба? Так, қалай жағдайыңыз, нормально ма? Мынаның немене бәле, аты кім мынаның? Так, новенький лардан келген ба? Так, мен машина қарай берейін, мотоцикл. Так, 32 дейді, Ламборджинилар келіпті. Ема, новый дан машиналар келіпті ғой, е. Е, Ламборджини бірақ болмайды бизнесмендерге. Так, қандай машина бар? Е, Матиз дейді, Матиз, мына Матиз әлі сатылмаған ба? Так, буга, ема, Бугати. Ема, Бугатидің іші де дерзкий екен, е. Мынау кнопкалар, турбо, мурбо, ау мау дегендерді қосатындар ғой, общем, е. Базар жоқ, мына Титан Кс деген. Базар жоқ қой, е. Так, қандай машиналар бар? Ар жақтарда қандай машина бар? Нормально, нормально машиналар бар ма екен, е? Так, мына жерде гелик бар екен, Геленваген тоже нормально, үш стак дейді, әлі үш стак па, не? Так, менде ақшалай беретін болсам, так, бір стагың төрт, төрт мынандай немен тең бола ма? Төрт емес, бесеумен тең бола ма? Көп кетейін деп тұр онда, иә. Так, екі стак дейді, екі стак тура менікінде ғой, е, әлі тұр ғой. Е, мына машиналар уже интересный емес, мына машиналар. Ну, былай, короче, бизнес ашқаннан әдемі бір іске не беруіміз керек, машина беруіміз керек. Уже екінші бизнес ашып жатырмын, жаяу жүремін деп қояды еще. Так, осы Бугаттиді алайын ба, иә? Так, Бугаттиді алайын ба или геликті алайын ба, или Ламборджини алайын ба? Е, Ламборджини че то болмайтын сияқты нубқа бар ғой, бизнесмендер ұқсап солидный жүру үшін. А Геленваген ода болды. Онда Бугатти алайын ба? Жалпы, Бугаттидің салоны да дерзкий. Бугатти Шейрон дейді ғой, ема, дерзкий машина. Анау фарлары неше, төрт не бар ма, ангельский глаз бар ма, төртеуі бар ғой, ема, базар жоқ. Е, онда осыны алайық, е, сөйлесіп, ә. Е, онда сөйлесейік та дұрыстап. Так, саламатсыз ба? Бізге, так, маған анау бір Бугатти. Так, все, машинаны алып қойдым, Бугатти алдым. Ема, қымбат, неше стак ақшам кетіп қалды мен бар ғой. Төрт, неше стак ақша қалды менде? Бес ақ стак ақша қалды ғой. Короче, машинаны ана жерде береді екен, анау ақ тұрған бағана ашқан, мен ашқан жерде. Сол жерден береді екен ғой машинаны. Әп әдемі жасап қойып, сол жерге машина салып, в общем, дайындап қоямыз. Машинаның документтері, кілтін, бәрін сол жерге қойып қоямыз, еді бардачокқа документ алмау. Ей, мына жерін абайлап, мына қарды қашан тазалайды, қаладағы қарды? Мына жақ, арғы бет таза, мына бет таза емес бар ғой, мына мост жақ. Так, ну, не істеп жатыр екен, е? Здравствуй, самса. Эй. Здравствуй, сам. Ей, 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 тупой, ей, сен не істеп жатсың, ей, қуасың ба, нубы? Ей, тупой, Ей, не істеп жатсың? Не істеп жатсың? Не тыржалаңаш тоңып, не өзің жылытып жатсың ба арақ ішіп? А? Ема, шошып кеттің ғой. Мына жеген де жоқ. Ё-моё. Азалым келген. Ё-моё. Қуасың ба, е? Неғып бүйтіп, неғып бүйтіп, неғып бүйтіп ішіп жатсың, қуасың ба? А, машинаның ішінде кілті қалып қойды. Ладно, тұра берсін, Э, нормально біз ғой. Я, брат, Заттарын қойып қояйын. Не? Бизнеске кеттік, біздің бизнеске бір соны Қай бизнес? күтіп Қай отырмын сені. бизнес? Новыйдан ашып жатқан бизнеске барып келдім, документтерін түгендеп келдім, документтер түгел екен. Новыйдан аштың ба? Брат. Не? Тағы да бір бизнес Иә. аштың ба? Е, бір стак ақша алып қоясың, Иә. тұра берсін. Түк кеттік, брат, Не мен бизнес, не магазин бизнес, давай десей. Что за бизнес? Барамыз да? Киім ғой, киім ғой. Мен Қазір, қазір барамыз да? Қазір барамыз да? Қоямыз. Есігін құлыптап Десей, кетсін. кеттік. Е, бопты, барсақ барайық, нормально көріп қайтамыз ғой зато. Ё-моё, бұл такси қымбаттап кетті ғой қалада. Е, давай айдасай, праваң бар ғой сенің. Бар, айда. Е, ма, қойшы. Айдасай кәдімгі. Қашаннан бері добрый болып кеткенсің, брат. Мықты, мықты айдап қояды десең, давай айда, е. Бас қаяқ, е, мына жақтан аштың, міне, қаяқтан аштың, қаяқтан аштың бизнес жалпы? Қандай бизнес па? Жалпы қаланың сеті ғой, білесің ғой. Аштың ба дегенде, әлі ашқан жоқсың. Е, қойшы, торговый центрдан аштың ба, не бизнесті? Е, брат, бутик қой енді. Е, ма, базар жоқ. Қаяғынан кіреміз, осы жерінен ба? Нормально жерден аштың ба, Парковка өсіп қоясың ғой сразу. Нормально аштың ба? Нормальный бизнес па? Кілтін, кілтін әкел бер. Опа. Сен кілтін алып ал. Жүре, алып алдым кілтін уже. Жүр, кеттік, кеттік, көрсет. Что за бизнес, что за Мадам, бизнес? Hello, мадам. Ой, Қуасың ба, е, тимей жүрсей. Е, сен тыржалаңаш емес, бір бизнесмендер ұқсап бір костюм шалбар кисең, ну. Е, брат, шіріп кетеді ғой, Луи Виттоннан киінбегенсің. Шіріп кетеді. Ойбай, бір бизнесмен мықты ойбай, Батақасы ана олигарх сөзін қосып жүрсің қойдың ғой. барсай. Что за красивый, красивый, красивый парень қарасай. Ох, ема, нуб деп жазып қойыпты ше ана Қарасай, жеріне. қарасай, қарасай, Не, не, бүйтіп не, ойнағансың ғой, қарасай. Не? Работайте, работайте, пацаны. Ойбай, Работайте. ойбай. Кәні, ішіне кіріп көрейік. Что вы Ойбай, стоите? мынаның іші бардак болып жатыр ғой. Эй, вы двое, что вы стоите? Түсінбепті ғой мынаның бәрі. Ей, қумай, нубе, Что істеп вы жатыр ғой. стоите, ма? Істеп жатыр Что ғой мынау, не? делаете? Мына пустой коробка ғой, Это неғып что тұр? за коробки деп айтады ғой, оларды көрдің бе? Ой, Бастықсың қумашы, ғой е, да өзі. нубе. Қуа деген саған вообще бастық болған жараспайды екен, е, нубе. Мә, мен әлі бизнес ашамын деп жүрмін, уже сен ашып алдың ғой, нуб, е, ма. Екіншісі ғой, брат. Екіншісі ғой еще. Базар жоқ. Товарлар, товарлар толтырып заказ беріп қойдым, брат. Қойшы, қандай қандай Молодец. товарлар жатыр? Маған, Молодец маған, деген. маған бір екі киімдер бересің ғой, ә, нормально ма? Брат, Ау. конечно, брат, Абибас, Адидас дейтін ол оригинал емес, өтірік екен ғой. Мен тағы Луи Виттон заттарынан заказ беріп жатырмын, білесің ба? Е, нормально ақша кетіп жатыр жалпы бизнеске бұл. Е, ма, Жақсы ақша аяқ шығарсың нормально осы. Сен білесің ба, бір бізде үш сундук болған, по идее, сен екі сундугын бүкілін алып қойдың ғой, Е, қуады екенсің ғой сен. Мына олигарх, е, мынау что-то олигарх сияқты, мынау что-то олигарх сияқты ғой, сен магазин сатып алайын деп тұрған Әйтсе деньги. Ой, Е, тупой. Ну, сенде мынандай сияқты костюм шалбармен жүрсе, олигархты ұқсап сенен көрдің ба? Е, біз мынау мынау не болды? Педик. Ой, Ей, тупой, қуасың ба, е, дұрыстап дұрыстап сөйлесең, қуасың ба? Е, андай сап-сары киім киіп алған. е, осылай. Мен сияқты Е, мен ғой, олигарх мен қой зато. қарапайымбыз ғой, брат. Қарапайым. Қарапайымбыз ғой біз зато. Ойбай, ойбай. Сұлдан бері киіп жүрген біз төсейін болады мынау. Ойбай. Мына Оның түрсің алдында жалаңаш кеткен шығар, жүргенмін. е. Не дейсің? Оның алдында жалаңаш жүргенмін. А, дұрыс, дұрыс. Жапырақпен жүрмейсің ба хотя бы? Жүре кеттік. О, мынаудан Ой, костюм шалбар жапырақ киген көрдің ба? дейтін. Осындай Аман. костюм шалбар киіп жүрсе, жүре. Е, ма, мынау алмаз не, біз ойнамайды ғой, бірақ мен Луи Виттон киімдерді салды Е, ғой. таста, не аласың мұны, жүр. Е, таста, е. Жүр, кеттік, е, нубе, е. Е, не істейміз, брат? Таза Е, план ну- істейміз. Ой, Е, қаяқтан ішкенде қуасың ба, е? Ну, саған, короче, бір дерзкий сюрпризім бар да, е. Е, қумаш. Е, уй, шақпас, қуады екенсің ғой сен. Қуады екенсің ғой. Ой. Ну, машина отырса, мен сені бір дерзкий жерге апарамын, е. Түсе машинадан. Түс, мен апарамын сені. Кетсек, кеттік. Отырса, мен сені бір дерзкий. Не деп ойлайсың? Білмеймін, брат. Не деп Өзің ойлайсың айтсай. примерно? Өзің айтсай дегенде не деп ойлайсың? Полный дәу бір дәу коробка арақ десең, білемін. Ой, ойнай айтамын, мен ойнай айтамын. Ой, Көзің жәлтең ете қалды ғой, е. А? Оляға апарсаң болды, брат, мен. Апарып білмей қуады екенсің ғой. Так, мә, мына жақ қарай, жай. Басып кетті. Мына КамАЗдар Мынандай тазаламайды мынандай. КамАЗдар Әкімдер не тазаламайды. қарап отыр, айтшы. Ойбай. Ертең, брат, өзім әкім боламын саған осы қаланың. Ойбай, мықты екен да, е. Мосттың асты кайф бар ғой, қар жоқ, рахат. Ема. Тема тез Брат, жүресің. соңға кеттік па, не, сен бизнес ба, маған Е. көмек сұрап жатрсың ба? Ай, құма қаяқтың соңына ені. Так, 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 так. Ема, ана жақта новыйда машина көрдің ба, біздің автосалонға? Иә, көріп тастағанмын, оның бәрі, оның бәрін көріп тастадым ғой мен. Көріп тастадым да, ну. Ема, болады. Машинаға да келдік па саған? Саған не, саған. Ема, болады. Ну, тоқта, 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 көзімнен мына жерге тұр, мына осы жерге тұр, осы жерге тұр, осы жерге тұр, ну, осы жерге тұр, мына жерге тұр. Ема, болады, Мына маған жерге тұр, машина алдық па, мына не, жерге тұр, болады? Мына жерге тұр, мына жерге тұр, мына жерге тұрсай. Ну, мына жерге тұрсай. Көресің ба? Бір, екі, үш. Е, ну. Ма! Ну, қалай, е, рахмет сізге. Бізге көмектескеніңізге. Во! Ну, е, давай, Е, делай. ассалаумағалейкум, Васек. Е, е, е. Мына диод Чё там? сандал екен. Диод сам емес, төрт ангельский глаз бар, короче, төрт ангельский глаз. Дерз. Ох ты, Абай, ну, ема, жарасып кеттің ғой, ну, дерзкий. Е, е, соқпа, е. Тупой. Ой, Опа! ой, тупой, менікінен соғып кете жаздадың ғой, ну, бе, қуасың ба? Е, документтер бардачокта ма екен, қарап. Қарап, ну, документтер бардачокта ма екен? Так, так. Так, там спорт режим бар ғой, болады. Спорт режимдер бар, яғни көрдің ба? Спорт режим, ау мау дегендер бар, көрдің ба? Қалай жалпы Брат, машина? ізі кетті. Спидометр көрдің ба, е? Е, қоя тұр, е, өзің бара бер, е, күте тұр. Ей, Опа! ема, тоқташы, нуб, тоқташы, тоқташы, нуб. А, Ема, мынаның арты Жасам. деген вообще дерзкий екен ғой, соска екен ғой, ә. Мә, өзіме де Соска, алып алғым соска, келеді брат. осындай, ә. Е, таста, бірақ керек емес. Оля, Маған мына соска екен, е, мынау. Е, сізге рахмет, короче, мына жауып кете салайық. Так, кілтім бәрі, документтер ішінде ғой, нуб, ә. Көрдің ба, нуб? Я, брат, бардачокта тұр бәрі. Бардачокта Қайда ма? барамыз, Қайда брат? барамыз? Айдасай. Қалай, Бугатти қалай, ә? Бугатти қалай? Опа! Е, мынау чё-то үйін салмай жатыр, мен гелигім сияқты екен, бірақ. Е, мынау қыс қой, короче, мынау қыста мынау бұл ма, бұлар жай жүреді, короче, қыста ше. Кофе жаққа айдасай, брат, кофе жаққа айдасай, мына Давай, қысы. кетті. Астын Кофе астын жаққа былай тигізе алмайын деп айдап жүрмін, брат, білесің Давай, ба? давай, давай, мына қар, қар, қар ғой. Е, мына, брат, Былай, сен былай. осы Ей, көтеріп қарасай. ей, тупой, соғасың ғой, ну, бе, сөйтіп. Так, былай, былай айдайық, былай, былай, е, абайлап, бе, абайлап жүр. Е, менікі қалып қойды ғой, ема, маған да чё-то новыйдан машина алу керек сияқты. Ну, бе, мына жерге әкеліп қойса, былай, былай әкеліп қояйық та, былай ше. Мен қоямын, мен қоямын анаған. Шөпті бұзып, былай әкеліп қояйық та, ну, былай әкеліп ше. Осылай қойып қояйық та, осылай. Опа. Ертең мынаның артынан туалет алып, мына жерге дұрыстау не істеу керек та, бұйырса. Е, мына жерге былай қойып қойса, артын мен сияқты қойып қойсай, тура мен сияқты. Так. Смело ғой, брат. Былайынан қарасай. былай қойып қояйық, былай. Е, Е, абайла. соқпа, соқпа, е. Мынау не, дрифт жасап жатсың ба? Е, спорт режим деген отключить тастайсың, ну. Отключить еттің ба? А, ой, соны сөйте ма? Тупой. Алдыға қойсай самға. Давай, давай, алда, алда. Болды, болды, осы жер нормально, осы жер нормально. Е, Ема, ну бе. Влад Е, е, мынау наоборот болып кетті ғой, сенікі проларский, менікі нубский болып кетті ғой, е. Ема, базар жоқ, салон. Сенікі де бірақ жақсы тапсады ғой. Е, салон мощный сенікі, главное, е. Көрдің ба? Е, брат. Е, ну, короче, бұл Оля. саған, бұл саған, короче. Оляға Е. смело боламын ғой менде. Е, оля поляң сенің, е, мен жапа, е, ойнай айтамын. Бері кел, ну, бе. Е, Короче, ну, мынау мына машинамен, короче, ше, бұл машина дейсің сенің ғой. мынау екі бизнесіңе бар емес па? Екі бизнесіңе, короче, Қатын подарок. алыпсың ба? Қада қатын алушы емес, е. Екі бизнесіңе, короче, подарок, түсіндің ба? Бұл Бугатти, түсіндің ба? Если чё- Алдына тек сен отырасың, брат, ешкім отпайды, болды. Ойбай, бұл Нағыз брат- екі ақ орындық. Бір екі ақ адамдық қой, алдына бір ақ адам сияды ғой өзі. Сол сен отырасың деп. Е, болды, е, Сосын болды. Оля отырады, сосын болды. Е, қой, е, мен отқан жерге ойлап отпасын, е. Е, маған десе главный. Ну, давай, Е, ну, это короче, салып мынаны аламын ғой. дұрыстап, дұрыстап парковаться етіп қой, а то полициялар келіп алып кетіп қалады машинаны. Ойбай, брат, мынау дейтін көтім тастай болып қалды ғой менің Бугаттиімнен кейін. Тастай болып қалды ғой. Че, не, маған да машина сатып ал деген келіп тұр ма, е, мен сосын аламын, мен бір бизнес ашуым керек, ну. Е, бопты, ұнады ма главный машина, ну? Ұнады ма главный? Мен асайын. Ұнады ма Е, машина брат. главный? Біз сол үшін, брат, мына саған тегін кофе ғой, мә. Ой, екі Ішіп кофе алсай. ішіп алайық, е. Как раз ана суық күнде жылытатын адам жоқ, осымен жылытамын. Так, мына жерге отырып алып. Ойбай, ал дейді, ай, ата, так, кет. Құршай бар. Так. Так, мынаны дәмін қояйықшы, мынау немене бар, е? Ё-моё, мына ішпеңдер, е. Ұят болады, мына ішпеңдер. Кофемді жеп отыра берейін.